Құлағын түр қайшылап қазанаттарың, бақ пен бабы сай келсе озат аттарың. Ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркіңді азаматтарым! Алғи құла шаң шығып қара көрінді, арғымақтар алдына дара бөлінді. Топырақты төңкеріп тарлан жануар, қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Шашасына шаң жұқпай шаршамай дара, дүбірінен дүрлікті ән сарай дала. Әмек етіп барады жалға жабысқан, өй, желмен бірге жарысып қаршадай бала. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Қаның ойнап мұндайдай жаңғырар кеуде, жүлдеңді ал бәйгіңнің алдынан келде. О жаратқан баланы сақтай көр өзің, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтамай. Ей, айқайла, пайпайла, думандатып той тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас, бас, бас қамшыңды тоқтама. Көп жылдан бері ауылымыздан ажырап кеткен балалар, мынау әкесіне ас беріп, бүгін Құран оқытып, Құраннан жоқтап, ал енді тағы да мынау көкпар беріп отыр. Рахмет бұл жігіттерге. Олардың әкесі, біз сол кісілердің атын баққанбыз. Атын бағып, қанша қаста еріп жүрдік. Сонда мынау Байырқұмда үлкен 50 жылдық көкпар болды, бәйге болды, аламан бәйге, жорға бәйге болды. Жорға бәйгеде осы Тұрсынханның аты бірінші бәйгені алған. Сосын аламан бәйгеде Сатыбалдының аты бірінші бәйгені алған. Екінші бәйгені Қамбар дейтін жігіттің аты алды. Сөйтіп 3 бәйгені Байырқұмнан алды, түйе сатып алды, түйеге салып, Тұрсынханның аты ақшаға салды. Сөйтіп көп жерде жолдас болғанбыз ол кісілермен. Ал енді кешке сол түйені алып қайттық. Тұрсынханға ақша алды, екінші бәйгеге де ақша алды. Сөйтіп түйені салып, менің машинама салып келгенбіз. Ал енді ол кісілердің орны бөлек. Бұрынғының кариялары, ол кісі соғысқа қатысқан, партизан болған, кегеден кейін оқып, зоотехник болған. Біздің ауылда осы жерде келіп, управляющий болып бірнеше жыл еңбек етті. Ең кейін еңбек демалысынан шыққаннан кейін сирек ойысқылап істеді. Мінекей бір адамға зиян тимеген, бір адамға сен деп қарамаған, өте сондай жақсы қария болып кетті. Сол кісінің енді балалары менен қыздары үлкен жиын қылып, мынау көкпар беріп, ас беріп жатыр. Рахмет балаларына. Әумин десеңіз бір бата, дари берсін Қыдыр ата, жортқанда жолдарыңыз болсын, Қыдыр алейхиссалам шырауларыңызда болсын, о қазандарың майы болсын, кеуілдерің жайлы болсын, ынтымақтарың берік болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Әумин, Аллаху акбар. Әумин, көке, айтқандарыңыз келе берсін, Құдай қаласа сіздердің өнегелі жолдарыңызда арттарыңыздан ерген балаларыңызға бере берсін деген ниеттеміз, Құдай қаласа. Ал ендеше жақсылап құбылаға бетті бұрып, сергені жақсылап бауыздасаңыздар. Асып тасып қуанышы жер көктің, шаршы топта шат сезімін тербеттім. Баршаңызды көкпарға шақырам, ағайын кәнетерге төрлеткін десек. Бері жақындаңыздар енді, аузы дуалы кісілер болса, үлкен кісілерден бүгінгі Құранды жақсылап алып алсақ деген ниеттеміз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من جنات الناس. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين. Тілеуаты Құран, салауат иманына сұлтанның үміт еткен әруақтарға ішкен жеген дәмнің сауабын осында қол жайып отқан жамағаттардың дүние еткен әке шеше ағайын туысқарына, арнайы Дүйсенұлы Тұрсынбай ағамыздың рухына, жатқан жері жайлы, топырағы торға, жаны жәннат тауып, Алла ниетімізді қабыл, мұратымызды асыл етеді. Әумин. Тұрсынбай атамыз 1919 жылы бұрынғы Шымкент облысы Отырар ауданында дүниеге келген. 1937 жылы 7 сыныптық біліммен Өзбекстанда мал дәрігерлік курсы оқиды да, оны тастамаңыздар, әзір, тастамаңыздар. Мал дәрігерлік болып жұмыс істеуді бастайды. 1940 жылы Белоруссия Брест қамалында армия қатарына алынады. 1941 жылы соғыс басталып, сол жылдан бастап партизандар отрядында болады. 1944 жылы Белоруссия азат етілгеннен кейін сол жерде бірнеше ай мал дәрігерлік болып қызмет жасайды. 1944 жылы қайтадан соғысқа алынады. 1945 жылы жарақат алып, осы жылдың тамыз айында Белоруссия госпиталінде емделеді. 1945 жылдың соңында елге келіп, Ташкент қаласында мал дәрігерлік техникумда оқуға түсіп, 1947 жылы техникумды аяқтап, өмірінің соңына дейін Оңтүстік Қазақстан облысы Шардара Шаян Отырар ауданында мал дәрігер және фермер меңгерушісі болып қызмет атқарады. Еңбек еткен жылдары бірнеше мақтау грамоталармен Ұлы Отан соғысының бірінші, екінші дәрежелі ордендермен марапатталған. Атамыз Тұрсынбай атамыз бен Алтын анамыздың екеуінде 4 ұл, 5 қызды тәрбиелеп, бүгін міне осындай ұлдары әкеміз жүзге келді деп ұлан асыр той беріп, алты алаштың басын қосып, алысына ат жіберіп, жақынына хат жіберіп, еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін адал тойға қош келіпсіздер деген ниеттеміз, Құдай қаласа. Енді бүгін жақсылап осы жерде үй сыртында төбе болса, ектеп қойған аттан кем емес, үй ішінде қарт болса, жазылып отырған қаттан кем емес деген. Осы жерде аузы дуалы қария кісілер болса, Отырар ауданының құрметті азаматтары, Түгелбай көкеміз болса, Құдас көкеміз болса, ауыл ағасы Айтбай көкеміз болса, және де сонымен қатар Жәнібек көкелерім болса, жақсылап баталарыңызды берсеңіздер деген ниеттеміз, Құдай қаласа бүгінгі тойға. Әумин деңіздер, бүгінгі осындай ниет етіп алты алаштың басын қосып жатыр, Құдай қаласа. Сондықтан айналайын, ешқандай жанжал болмасын. Мынау балдарына, қыздарына рахмет, мінекей еске алып, ас беріп, мына той жасап жатыр, Құдай қаласа тойын тойға аса берсін. Балдарының өмір жасы ұзақ бола берсін. Әумин. Дүниеден өтсе, өткен екен, мына қалған ұл қыздары, мына Тұрсынбай жәкемізді еске алып, бүгінгі күні 100 жасқа толды деп ас беріп, құдай беріп, Құран оқытып, мына жоғары төмен үлкен кіші азаматтарды жинап, Құдай қаласа мына бата алып отырған 40-тың бірі Қыдыр, 1000-ның бірі Уәли деген, Құдай қаласа осы көптің тілегін Алла қабыл етсін. Мынау аттылы азаматтар, айналайын, сүрінбеңіздер, әуметтеріңізді берсін, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға береке, Алла амандық беріп, осы Тұрсынбай ақсақалдың ұл қыздарына Алла тағала өмір, береке, амандық, абырой беріп, Құдай қаласа бүгінгі мерекесі мерекеге ұласып, Құдайдың жақсылығы барлық кезде бола берсін. Көптің тілегін Алла қабыл қылсын. Аллаху акбар. Көп адамның қолынан келмейді, ал ондай қаражатты көп жігіттер басқа жаққа жұмсайды. Сендер ата-бабалар әруағы жүрсе осындар шақтар. Құдай өмір жастарың ұзақ болсын. Алла тағала сендерге өмір берсін деп Алладан тілеймін. Аллаху акбар. Аңқаулығы баладай, жаны жомарт жайсаң ел, шеттеріне мейрамшыл, шеттеріне мейманшыл, көңілдері ақ көңіл, пейілдері аппақ ел. Себепші болып көкпарым, тойын тойлап жатқан ел, ел даузына қаратқан, бір тойысы қазақтың, жарылқаған жаратқан, шын тойысы қазақтың, шын ниетпен айтылған, тілектері ойлының, бақыт қонып баршаға құтты болсын, той бүгін деп бір қошемет ұрып қойыңыздар, қадірменді ағайындар. Ей, бәрекелді. Ал енді екі жарба бөлініп жатыр. Қонақтар мәресі. Оң жақтағы мәреге шабасыздар. Қонақтар мәресі. Ал Отырардың жігіттері оң сол жақтағы мәреге шабасыздар. Жақсылап тыңдап алыңыздар. Естімей қалдым демеңіздер. Отырар ауданы. Сол жаққа шабасыздар. Қонақтардың мәресі оң жақтағы қарай шабасыздар. Енді осы жерде жақсылап ортада тұратын Бекен көкеміз. Сол кісіге қараймыз. Енді осы жерде мәренің екі ортасында ақ қарасын шешіп, осы тойдың қызық тыныштылығына қарайтын осы жерде Досбол ағамыз бен Кенжекен ағамыз бар. Жақсылап сол кісілер тағы да көкпардың правиласын түсіндіріп кетсе деген ниеттеміз. Той құтты болсын, Құдай қаласа, ниет қабыл болсын. Мына жігіттер, Құдай қаласа, көкпар бізден бұрын шапқансыздар ғой енді. Біз атқа мінгенбіз кеше ғой. Мына ағайындар, мына Құдай қаласа, ат айналдыру бар, жетек бар. Бірақ кім байлайды, кім көкпарда шалады екі аттың үстінен, ол жарамайды. Ол жарамайды, кейін мына жаққа келудің қажеті жоқ. Мен жарамайды дедім ба, сол арада айтсам айта саламын, болды. Ол жаққа келіп, мына жаққа айқай шығарудың керегі жоқ. Одан кейін Құдай қаласа, жақсылап шауып алайық. Қонақтар жаңылысып қалдық демеңдер. Қонақтар айттық, жақсылап оң жақта, мына Отырар ауданы, мына сол жақта. Одан кейін жігіттер, мынау менің қонағым еді деген қояйық. Қонақ болса ауыл тұр, келсін, күтеміз. Нарада тек қана көкпар. Мына қазір Отырар ауданының балдары келеді, ойбай, мен мына қонағым еді, мен досым еді, тартпай қойсыншы, мына үй қарасыншы деп. Еркекше тартсақ, еркекше шапсақ, мынау ат айналдыру болып жатыр, жетектеу болып жатыр. Тек қана байламасындар болды, главный. Басқа ештеңе неміз жоқ. Одан кейін жарамайды деп айқай шудың керегі жоқ. Болды. Жақсы көкпардың правиласын түсіндіңіздер. Енді байлап жатпаңыздар, кружок салып жатпаңыздар, желкеге шалып жатпаңыздар. Жетектес бол. Көтер палуан, Салға палуан айналдыр енді. Досбол палуан үстіне келдің, құйдырып айналдыр. Атқыла жігіттер, жалаңғайда көке қарасайшы неға. Атқыла ат тұрып кетсін жігіттер. Әрқайсыңыздың амандықтарыңыз керек. Тұрды ма? Еңкей. 40 мың теңге әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көтер палуан, көтер Мәди палуан. Аналай қолына Мади палуан басып жатқан жағдайы бар міне. Қамшымен сабап жатыр ғой. Көтер Мади палуан. Сол қанатқа айда, сол қанатқа. Кетті, кетті. Еп, бәрекелді міне. Мәди палуанның тағымында кетіп бара жатқан жағдайы бар. Жақсылап жалауға қараңыздар. Мәреге барып түсетін болсын. О жетектеп кетті. Мәреге барып түсетін болсын. Ей, бәрекелді. Мәреге барып түсті міне. Қазіргі кереметтей салым. Уәйіс көкеміздің атыменен өзінің баласы Мәди палуан міне. Алталашқа осы Отырар ауданының атын шығарып жүрген міне. Абзалде Отырар ауданынан келген міне. Отырар ауданының Қаранар палуаны Мәди палуан тастады міне қазіргі салымда. Рекет есімді атыменен тастапты. Жігіттер, ортада Мәди палуанның қамшысы қалған екен. Берген адамдарға тауып беріңіздер. Жерлема көке қарасайшы. 2 40 мың теңге әрекетің жаса. Ойқанаудан 40 мың теңге әрекеттеріңізді жасаңыздар. Міне қазіргі кереметтей салымды салған Отырар ауданының Қаранар палуаны Мәди палуан тастапты. Астындағы өзінің әкесі Уәйіс көкеміздің Пагнешка Рехт есімді атыменен тастапты қадірменді ағайындар. О, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Әрекет қылыңыздар. Ауылдастар, мына қонақтар шыққан кезінде құда қаласа тартып қызықты қылыңыздар. Тартып төркінге 5 теңге бар. Ал ауылдың азаматтары, жақсылап тартыңыздар. Мынау көкпар тарту үшін әкеңді болса да аямай тарт деген. Аямай тартыңыздар. Көтер палуан! Көтер! Көтер! Бекмұрат палуан айқасып жатқан жағдайы бар. Көтер палуан! Көтер! Ержан палуан Тіктебайда келді. Ержан палуан Тіктебайда келді қашан. Ержан палуан сіздесің. Көтер Ержан палуан. О, Ержан палуанның тақымына тиіп жатқан жағдайы бар. Еп, бәрекелді міне көкпар осындай міне қызық міне. Тарт әкеңде болса да аямай тарт деген. Көкпарды қызықтырып өткізіңіздер, құдай қаласа. Ержан палуанның тақымында кетіп бара жатқан жағдайы бар. Еп, бәрекелді міне. Бәреге барып түскен жағдайы бар. Жаңа осы жерде Мәди палуанның қамшысы түсіп қалған екен жігіттер. Тауып бергенге сеншісі бар дейді. Мәди палуанның қамшысы түсіп қалған екен, сеншісі бар дейді. Тауып берген жігіттерге. Еп, бәрекелді міне. Қазіргі кереметтей салымды Ержан палуан тастапты. Астындағы ат Жұмабай көкеміздің Хан Төре есімді атымен тастапты міне қадірменді ағайындары. Кешегі міне айтулы Сейітжановтардың көкпарында бір рет сауынды болған ат бұл. Кешегі дәу тойда шашып, сауынды болып жүрген аттардың бірі Жұмабай мырзаның Хан Төре есімді атыменен Ержан палуан тастапты ау. Ержан палуан, көкпарыңды өзіңмен бірге ала кел. Көкпарыңды өзіңмен бірге ала кел, Ержан палуан. Жұмабай мырзаның Хан Төре есімді атыменен тастапты міне қадірменді ағайындары. Бұл. Көкпарды ертіні алдыңыздар, көкпарды. Сағанда кіргіз тастап жерде ма? Екі 40 мың теңге әрекеттерін жасаңыздар. 40 мың теңге. Бәрекелді, рахмет. Осы өңірдің қариялары, Оңал қария болса, Есенәлі қария болса, Шәуілдір елді мекенінен келген Дербіс қария болса, Темірден келген Мұрат құда болса, Зиядин деген Зиядин қария болса, Аяқы елді мекенінен келген Серікбай көкеміз болса, жақсылап той төріне келіп, тілектеріңізді айтып кетсеңіздер деген ниеттеміз. Байырқұм елді мекенінен келген Абзат қария болса келіңіз. Ақ тілектеріңізді айтыңыздар. Еп бәрекелді. Айналайын дектерің қабыл болсын, бақ қарап қыдыр дарысын, мынау жиындарың аман есен өте берсін, арты жақсылық бола берсін, Құда қаласа, мынау бақ қарап қыдыр дарысын, екі дүниелерің абат болсын, екі сойың қабат болсын. Аумин, Аллаху акбар. Ауылында Құда қаласа үлкен жиын болып отыр. Сіздердің жаңағыдегі 100 жасқа толған Тұрсынбай құдамның өзі бір атқа құмар, Мүтекен қария айтпақшы, жаны атпен бірге кәдімгі бірге кәдімгі құмарлық ата-бабаның дәстүрі бойына сіңген үлкен азаматымыз еді. Соны мұны балдар жалғастырып, Құдайдың берген балдары әкемнің өскен жеріне, өнген жеріне осындай қызықшылық өткерейін деп сонау Шымкенттен келіп ауылға көп өткерген жағдайы бар. Сондықтан құрметті ағайындар, мынау үлкен ел аралаған, мынау Белоруссияда орманның ішінде аман-есен келіп, Құдайдың ұлын, Құдайдың қызын өсіріп, солардың рахатын көріп, солардың жақсылығын көрген адам еді. Мына Құда қаласа Тұрсынбай құдамыздың жақсылығы, соғысының берекесі, адамгершілігі, адамдық қасиеті сіздердің бойларыңызға сіңсін. Құда қаласа мынау балдарының Анықбайжан, Құда қаласа рахмет, Алланың нұры жаусын. Мынау елді бір Отырар ауданын, бүткіл Шымкент облысының біраз азаматтар келіп, соларды бір дүр сілкіндірдің. Алланың нұры жауып, бала шағаң қызықшылығын көр айналайын. Мынау аттағы азаматтар адал, таза қазақтың ұлттық дәстүрін бойларына сіңіргендей ақ. Біздің палуандар Құда қаласа сіздер аттан жығылмаңыздар, жақсылап өткеріңіздер, қызықты болсын. Мынау осынша халық келіп отыр, сіздердің қызықтарыңызды көреміз деп. Сондықтан адал шауып, жақсы шауып, ат жығылмай, аман есен отандарыңызға, елдеріңізге жетіңіздер. Әумин, Аллаху акбар, рахмет. Сәмет қажы көкеміздің атыменен Бағлан палуан тастапты. Жерге түсетін болсын, көке қараңыз. Жерде ма? 40 мың теңге әрекеттерін жасаңыздар. Құрметті Тұрсынбайдың ниеті қабыл болсын. Алла жақсылығына жасасын. Амин. Алла. Тойыңыз құтты болсын, аман есен тарқай берсін. Мынау барлықтарыңызға осы жақсылық жолсын болсын. Аумин. Алла қабыл етсін. Мына менің алдымда сөйлеген жақсылардың сөзін қабыл етсін. Енді мынау палуандар аман есен төрт аяғы тең болып шауып, күліп ойнап, отбасыларына аман есен барсын. Жақсылық болсын, өстіп тойын той қылсын. Аллаху акбар. Қай кісіге? Өзіне ас беріп, көкпар беріп жатқан балалар ниеттері қабыл болсын. Құда қаласа, мынау береке ол көкпар деген, мына береке аман есен тарқасын. Алла тағала өздеріңді дәулетті перзенттен бай дендерің сау болсын, жастарың ұзақ болсын. Аманшылық берсін, бәле-бәледен сақтасын, Алла береке берсін, кетпес тәуелсіздік берсін. Аманшылық болсын. Исабек қажының атыменен Ағабек палуан басып кеткен болатын. Көкемізді айтып отыр ғой. Көкеміздің ұрпағы көп болсын. Ұрпағының жақсылығы көп болсын. Аумин. Аллаху акбар. Келген, Асардан келген Түркістандағы Жиенбет Мақсат ағамыздың атыменен, Жиенбет Мақсат ағамыздың атыменен Есенғали палуан тастапты. Аттың аты Пақынешка Наркескен деген ат дейді. Еп, бәрекелді. Көкпар Әбдік Қарияның мектеп тәрбиесін көрген, Әбдік Қарияның мектеп тәрбиесін көрген Бекмұрат палуан тастапты. Астындағы ат өзінің ағасы Тәштөк мырзаның Қаракөз есімді атымен айдап бара жатқан жағдайы бар. Тәштөк мырзаның Қаракөз есімді атыменен Бекмұрат палуан тастапты. Ортаға Ербол сабанға барып түсетін болсын, сабанға. Алдын ашыңыздар. Алдын ашыңыздар, жігіттер. Таста енді. Түскен жоқ дейді. Ортаға барып тастаса, Ербол не істеп жүрсің? Ортаға барып таста, ортаға. Жерді ма? Жерді ма? Екі 40 мың теңге әрекеттеріңізді жасаңыздар. 40 мың теңге. Еп, бәрекелді. Көтер палуан. Бақ палуанның тақымына тиіп жатқан жағдай бар міне. Баяқұм елді мекенінің Қаранар палуаны Бақыт палуанның тақымына тиіп жатқан жағдайы бар. О, Шора сақалдың, Шора сақалдың немересі Бақыт палуанның тақымына тиіп жатқан жағдайы бар. Еп, бәрекелді міне. Көкпар мәреге барып түсті. Баяқұм елді мекенінен келген Абзыбот елді мекенінің Қаранар палуаны Бақыт палуан тастапты. Астындағы Мұсырхан Қарияның, Мұсырхан Қарияның Пақынешка Бойка есімді атыменен Бақыт палуан тастапты, қадірменді ағайындар. Бойка есімді атыменен Абзыбот елді мекенінің Қаранар палуаны Бақыт палуан тастапты, қадірменді ағайындар. Жерге түссін, Ербол таста енді. Таста, Ербол. Жерге түссін. Ат керек, сол тұлпарды сайлайтұғын. Жүректі елге мықты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнайтұғын. Көкпар десе денемен қозып тұрар, ат керек доданы қылыштай тіліп тұрар. Жігерімен жүрегі мықты болса, сол аттың құлағында ойнап тұрар деген міне. Бәрекелді, жылуы болмаса түгіл қасиетсіз, жігері болмаса жігіт қасиетсіз деген. Бүгін міне білектегі бар күшті салып, жігерлерімізді салып, қайнатыңыздар, жайнатыңыздар бүгінгі көкпарды. Бәрекелді, сәлем тапты. Нұсқау палуан Тіктебайда. Бәрекелді, рахмет, Мәке. Міне қазіргі осы бүгінгі тойға салым тіккен ардақты ел ағаларын оқып кетсем міне. Шонбай құдадан бір өгіз, Алтай құдадан 10 мың теңге, Айтбек құдадан бір өгіз, Жамбыл құдадан бір өгіз, Нұрлан Сатыбалдыдан бір тоқты, Жаман Шиелден 20 мың теңге, Таттықыздан 10 мың теңге. 10 мың теңге, Кенжебайдан бір өгіз, Жеңістен бір өгіз, Жаңабек классасынан 20 мың теңге, Алдиядан 20 мың теңге, Дәуреннен 20 мың теңге, Дүйсенбайдан 10 мың теңге. Мақтайлар, Көксарайдың мақтайларынан бір қой 40 мың теңге, екі серге. Шалқардан 5 мың теңге, Ерсұлтан бажасынан 150 мың теңге, Дайнабайдан 10 мың теңге, Құмбақаннан 10 мың теңге. Жанкел Нұржан інісіне 20 мың теңге, Бексұлтан жездесіне 20 мың теңге, Серік ағасына 40 мың теңге, Әсілбек құдасынан 40 мың теңге, Қайрат қайнысынан 30 мың теңге, Берікбол қайнысынан 50 мың теңге, Нұркен кластасынан 20 мың теңге, Серік көкеден 40 мың теңге, Рахымжан інісінен 30 мың теңге, Саттар інісінен 10 мың теңге, Шыңғыс Мұраттан 10 мың теңге, 100 мың теңге, Бақтияр құдадан 50 мың теңге Тараздан келген, Сағын күйеуден 50 мың теңге, Мұхамеджан құдасынан 100 мың теңге салымдарға түсіп жатқан жағдайы бар. Бердіхан кластасынан 20 мың теңге, Базарға жиенде 10 мың теңге, Түзелбай кластасынан 20 мың теңге, Дәуке ағайысынан 10 мың теңге, Маралбай 20 мың, Нұрлан інісіне 10 мың, Ғабит Мамырттан 10 мың, Қалдан апаның бала шағасынан 50 мың теңге, Мұрат ададан 20 мың теңге, Үсен Мұрат көкеміздің баласынан 10 мың теңге, Базар Мұрат ағамыздың күйеу баласы 10 мың теңге, Заят қожадан 5 мың теңге салымдарға түсіп жатыр. Серікбай ағасының кластастарынан 70 мың теңге, Ғалымжаннан 10 мың теңге салымдарға түсіп жатыр. Құдай қаласа тойда қайтсын деген ниеттеміз. Ал әулеттерімізге асырыңыздар. Бәрекелді, Шықтебайдай бер енді. Осы өмірдің тумасы Абай палуан келді. Тіктеп айдай береді Ескендір палуан. Осы өңірдің тумасы, жас палуан, жас пері Абай палуанға бір поддержка беріп қойсаңыздар, қадірменді ағайындар. Бәрекелді міне, Абзыбот елді мекенінен келген Өскенбай мырзаның Мерседес есімді атыменен, Әбдақ қарияның мектеп тәрбиесін көрген Бекмұрат палуан тастапты, қадірменді ағайындары. Бәрекелді. Өскенбай мырзаның атыменен Бекмұрат палуан тастапты, қадірменді ағайындары. 240 мың теңге. Бәрекелді, рахмет. Ол атын көкке шығарып жүрген міне Нарбай палуан. Мәреге барып түсетін болсын, жақсылап қараңыздар. Бәрекелді азаматтар міне. Нарбай, е? Шардара елді мекенінен келген Нарбай палуанның тақымында кетіп бара жатқан жағдайы бар міне. Қазіргі кереметтер санында Нарбай палуан тастапты міне қонақтардың мәресіне. Көкпарды өзіңмен бірге алды Нарбай палуан. Шардара өңірінің тумасы Нарбай палуан тастапты. Астындағы Найман Оразәлі көкеміздің Ақтанау есімді атыменен тастапты, қадірменді ағайындары. Оспан қара, жалау түскен жоқ әлі. 22 мың теңге. О, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, Досбол палуан үстіндесі енді. Құйдырып айналдар, Досбол палуан. Міне жаңағы кереметте салымда Шілік елді мекенінен келген Шілік елді мекенінен келген белгілі кәсіпкер азамат міне Қымыран заводының президенті, Қымыран заводының президенті Найман Оразәлі ағамыздың Ақтанау есімді атыменен Шардара өңірінің палуаны Нарбай палуан тастапты, қадірменді ағайындары. Ол әрекеттеріңізді жасаңыздар. Елдің елді Бекмұрат палуан. Бір танк палуан. Танк палуан көтер. Жайлап жайлап шақырса. Дода қалың болады ма? Жоқ, әдем болады. Бекан ағашы тіктеп айтамыз енді. Бекан ағашы тіктеп айтамыз енді. Ескендір палуан тіктеп айдар енді. Бота палуан үстінде тұрсын енді. Бота палуан. Көтер Бақыт палуан. Нағашы міне Бақыт палуан. Бота палуанға тиіп жатқан жағдайы бар. Бота палуанның тағымында кетіп бара жатыр міне қадірменді ағайындар. Жоқ. Қайтпағыз тұрады. Бұл жақта тұрса кісіне береді. Өңірінен келген Көшік Сұлтан мырзаның атыменен Бота палуан тастапты міне қазіргі кереметтер салынды. Қарамыз дейді, қарақ екен. Шадияр, көкпар ауыстыр. Қара деген берсеңіздер, мінекі, ендігі, қара деген, қара деген. Орта жіктер асыға. Ой, анау салып алды. Ортаға бар, таста енді Абай палуан. Апарады, апарады. Ана текет әкет қойды, Нұржан. Әкет қойды. Палуан жерге түседі болсын, тастап қара келді. Берді ғой. Жерге түсетін болсын. Жерде ма? 2 40 мың теңге. Шардара өңірінен келген Көшік Сұлтан мырзаның атыменен Бота палуан тастапты қадірменді ағайындар. Көтер Нарбай палуан. Нарбай палуан көтереді. Нұрқа палуан айқасып жатқан жағдайы бар. Көтер Нұрқа палуан. Әдемі болып шамшым. Тағымына тиіп жатыр Құда қаласа. Қожағұл қарияның немересі. Қожағұл қарияның немересі. Байрақым өңірінің тумасы. Қойханадан бір өгіз. Ал әрекет қылыңыздар. Ешегі сағат бұл. Беко мырзаның 5 миллионға алған Боран есімді атыменен Ержан палуан тастапты. Ержан, саран қалдыш тура. Жерде ма? Жерде емес, жерде емес, жерде емес. Біз көріп тұрмыз. Біз көріп тұрмыз, жерде емес, жерге түссін. Әбдақ қарияның мектеп тәрбиесін көрген міне. Әбдақ қарияның немересі Досбол палуан тастапты қадірменді. Арыстан келген Қожа Қалымжан ағамыздың атыменен Досбол палуан тастапты міне қазіргі салымда. Маяқұм елді мекенінің тумасы. Маяқұм Алло. Ой, ояға жете алмай жүрмін. Қалайсыз көке? Аяқтасыңдар. Көтер Бекмұрат. Кімнің аты қаяқты? Абсолоттың аты Абсолот кеме қасқа. Почтоктың аты, почтоктың. Ата, Шадияр, атасай. 20 мың бар баласың, 20 мың киелі баласың. Қайға барып аласың? Оң жаққа, оң жаққа. Сол жаққа, сол жаққа. Құдеке, құдеке, да құдеке. Қазір 40 мың беріп қоймаңыз, бір конверт беріңіз, 20 мың теңгеге. Жалғыз кетпеңіз бәрі. Көтер енді Абайыр! Жоқ, папада папа қайда кетіп қалыпты оны? Қазір микрофон қосып қалсын, берейік мына. Бағош еңкейін, Бағош! Бағош астыңда, Бағош! Бағош еңкей енді! Ары кет, ары кет, деп айтамын. Басып кет. Бұл шешеңізге кірмейді ғой, мына бір сабағын. О, мына жерде, көрме аламай өтіп кетіп жатыр. Қағып кетсе, өткізіп жіберіп жатыр, қағып көрмей. Шаң шығып кетті ғой. Алды ғой бір, алды ғой, ұшты ғой. Кетті ғой, кетті ғой. Қайту бар, қайту бар. Қайту 20 мың, қайтыңдар, Иә, 20 мың бересіз. Иә, 20 мың бересіз. Ерзан сенікі ма? Не болды? Ана жақта қалды ғой бәрі. Ана жақта жүрсе қайтеді? Мотор оталды ма? Оталды ау не? Ана қисайып қалған ба? Сонда ғой. Қисайып басып қалды ғой. Не, тиіштіріңдер сендер, ей. Жоқ, мына біреу алды. Мына біреу өлімге айналдырып жатыр ғой, алатын болды. Мына тартатын болды. Анаған алады, айналды, берді, ал жіберді. Мына бір өтіп кетті ғой, салды. Нұржан Палуанның тағымында келіп бара жатқан жағдай бар. Түсіп қалды ғой. Ана бетте салымды салған Бағлан палуан Исабек қажының атыменен Бағлан палуан тастаса, одан кейінгі салымды атақты Шорақ Сақалдың немересі Бақыт палуан өзінің әкесінің баптауындағы Черный Мустанг есімді атымен тастады. Өзіне қарамай, о, Қаранар палуан осы міне айтуға өткен жылдары Әбдақ Дарияның көкпарында 3 рет машина салып, Аю деген атаққа ие болған Ескендір палуан болса, келіп қол жүзін алып кетсеңіз. Осы өңірдің жас палуаны, жас перісі, осы өңірдің тумасы Абай палуан болса, келіп қол жүзін алсаңыздар. Шәуілдір елді мекенінен келген болса, Жомарт палуан болса, келіп қол жүрсін алсаңыздар. Есеке, қолдарыңыз жүрсін. Шәуілдір өңірінен келген Жомарт палуан болса, келіп қол жүрсін алып бердіңіз. Түркістан облысынан келген Түркістан облысынан келген 5 мың қол жүрсін, 5 мың. Қол жүрсін. Сөйледіңіз бе? Жоқ, әлі сөйледім. Мынау 40-тың бірі қыдыры, мының бірі уәли дейді. Мінекей осы жерде бірнеше 40 бар. Аумин дегенде ата-ана сол қыдыр екенін өзі білмейді. Кішкентай ойнап жүрген бала қыдыр ма, қария қыдыр ма, болмаса орта болған адам қыдыр ма. Сол үшін көкпар беріп атасаңыздар дұға тілектеріңіз қабыл болады екен деп ойлаймын. Сол ауминнің ішінде сол бәрі болады екен. Не болды? Алхамдулиллахи раббил аламин. Рахман я рахман малики яумиддин я жар қауша жаратқан ием. Мына көкпар беріп жатқан кісілердің ниеттері, мұраттары асыл болып, Аллахым көкеміздің жалған дүниеде біліп істеген, білмей істеген, ашық істеген, жабық істеген күйшілі көр Аллахым. Ол кісіні қабір азабынан сақтай көр, тозақ отынан сақтай көр, сырат көпірінен сүріндірмей көр, амал дәптерін оңынан келтір Аллахым. Жалған дүниеде біліп білмей істеген күнәлерін кешіріп, Аллахым мына балдарын оқытқан дұға тілектері Аллахым қабыл ете көр. Аллахым бұл көкпар беріп отбасыларының берекесін бере көр Аллахым. Құлар осы жерде қол жабылған кісілер осындай жақсылықтарға жете беру нәсіп ете көр Аллахым. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الله. Әумин ата, батамыз ата салды, көпшілікке ой салды деп білеміз. Өнегені көштен өрге сүйреп, алтын басыңызды төрге сүйреп, аман сау жүре беріңіз, жастарға сіздің жолыңыз берсін деп, тойдан тобықтай келін. Мынаған берсеңші. Артасың дұржай, не болды? Тойдан тобықтай келін көке. Сіздің өнегелі жолдарыңызда, аттарыңызға ерген, ұрпақтарыңызға бере берсін деген ниеттеміз. Мына кісіні алып беріңіздер. Қазір тиын алам. Жоқ, атамайды ғой. Қайтуы жоқ, аяқ бері келіңіздер деді. Баруда қайтуы да дейді ғой. Жоқ, көп па? Басып алып тұр, тастасын. Тастасын. Болды, түсті. Жанда құрмеш болды. Болмайды, тәртіпті бұзбаңдар, тәртіпті. Жаратпа, жаратпа. Қаншадан? Қайтып ата, қайтып. Қайтып ата, Ананың қолынан міне. Әкет бір адам қуып атты. Міне, келген. Алты қыздан кейін бір ұл болып туылған міне шаңырағында, Базарбай қарияның шаңырағында осындай алты қыздан кейін бір ұл болып туылған міне Бауыржан палуанның дағымында кетіп бара жатыр. Астындағы ат Ақсабат елді мекеніне келген Шапан көкеміздің атыменен, Шапан көкеміздің атыменен Бауыржан палуан тастады. Бауыржан палуан тұрып Баяқым елді мекенінен келген Түгелбай көкеміздің атыменен Баука палуан тастапты, қадірменді ағайындары. Бір өгіз. Шай болмаса тамақ не болып қалады? Бере берші. Мынаған берілмеш кетсін. Бұларға неме кетпеймін дейді ол. Қаратай, күніге шауып жүрген адамдар ғой. Ал, Қаратай көке, жақсылап міне бүгін осындай Халықбай көкеміз елде пата алсам деп осындай бір күндік көкпар беріп жатқан жағдайы бар. Сондықтан осы тойға бір ақыл айтып кетсеңіз жақсы. Рахмет, баталарыңыз қабыл болсын. Ал енді мынау